Assalamualaikum Kazak jurtu. Eferde Jan Saray jene men Aşırbek Sığay. Bugünkü meymanımız tarih ğılımdarının doktoru, profesör Әлкей Марғұлан атындағы археологиялық институттың бас ғылыми қызметкері, ерте және орта ғасырлық тарихымыз жөнінде 10-нан астам кітап жазған, 100-ден астам ғылыми мақала жариялаған Берел қорығын ашушыларды басқарған атақты біздің археолог ғалым Зейнолла Самашев. Қарсы алыңыздар. Зеке, хош келіпсіз. Төрлетіңіз, төрсіздікі, халқыңыз міне. Отырыңыз. Ал, қалай жағдай? Жағдай жаман емес. Аман есенсіз. Бәрін бастамастан бұрын осы өзіңізден бастайықшы. Бастайық. Қалай? Балалық шақ, өскен орта, қысқа ғана өзіңіз туралы айтып берсеңіз. Мына тарихшылар өз көбінше экспедицияда жүреді. Халықпенен көп араласа бермейді, еңбектеріңіз арқылы ғана таниды. Көбіңіз түріңізді бірінші рет көріп отырған болу керек. Сіз кімсіз өзі, Зәке? Мен археологпын. Енді ғалым деп айту кейбіреулер, мен ғалымман бірдеңе деп айтады ғой. Ғалым ондай сөзді көп пайдаланудың қажеті жоқ. Мен ғылыми қызметкермін. Археология саласында жұмыс істейтін. Енді жас кезімізде ең алғашқы мен сол Өскеменде Жамбыл атындағы мектеп-интернат деген болған, Өскемен қаласында жалғыз қазақ мектебі, содан бітірдім де, сондағы жоғары оқу орнының тарих факультетіне түскен болатын. Содан кейін мына осы салаға қызығушылық бірінші курста бір практика деген болатын, сол кездерде, қазір де бар, бір қазба жұмыстарына, археологиялық қазба жұмыстарына қатысып, мен сол алғашқы қазба жұмыстарына қатысып, енді ана жердегі бір ашылып жатқан дүниелерді бірінші рет көрген кезде сол ашу процесі, солардың барлығы сана сезіміме өте қатты әсер еткен болу керек. Енді ол туралы айтқан болатын. Екінші бір мәселе енді оның алдында болған, бірінші курсқа жаңа түскен кезде сентябрьде тарих факультетіне бір кісілер бір топ бір заттарды алып келіп бізге көрсетті. Не мынандай бір жерден табылған, ішінде пышақтар бар, тағы бір деңедер бар. Соны әлгі мұғаліміз келіп қарап отырды, мынау мынандай ғасырға жатады, мына мен мынандай істеген, мынаны істеген. Сонда бір таңғалғаным бар болады қатты әлі күнге дейін. Сол мүмкін сол әсер еткен болу керек осындай кәсіпті таңдап алғаныма болашақтағы. Бұл не деген бір жойқын мамандық деп сол кезде сол миыма құйған болуым керек. Екіншісі жаңағы айтқандай экспедициядағы алғашқы әлгі скелетті тазалап, содан кейін бір қыштан жасаған немене құмыралар, соларды көрген кезде солар қатты әсер еткен. Енді содан бастап менің осы саладағы жұмысым, қызығушылығым сол кезде басталған. Зеке, өзі бұл бала тарихи мәселелер жөніндегі бізде аздап болса да көркем фильмдер шығып жүр. Иә. Оған көзқарасыңыз қандай? Және екінші, тағы да осы шіркін-ай, осы тарихи бір өсі бір уақиғаларымыз кино таспадан орын тапса жарар еді дегендей ойларыңыз бар. Осы жөнінде айтуға отырыңызшы. Толыққанды, мысалы енді мен енді жай қарапайым көрермен ретінде ойлайтын ойым, мынау көптеген ана немене Троя сияқты, содан Спартак сияқты, содан кейін ана Рүстем туралы дастан осындай тарихи кинолы неменелер бар ғой. Дәл сондай деңгейге біз дәл жеткен жоқ сияқтымыз. Үлкен панорама, шайқастар, сондай. Содан кейін көптеген киноларда анау тарихи кейбір кезде режиссерларымыз сондай неменеге жалпыламаға кіріп кетеді дағы, нақтылы сол заманның киім кешектері, қару жарақтары, ат әбзелдері деген сияқты соған көңіл бөлмей жалтырап, содан кейін садақтың түрлері, қылыштың түрлері деген сияқты солардың бәріне көп. Қысқа сол заманның атрибуттары. Атрибуттары өте керек, өйткені мысалы жоңғарлардың соғысын көрсетсе де одан
кейінгі одан бұрынғыларды көрсетсе дағы бір түрлі садақ пенен, бір түрлі қылыш пенен, кейбір кезде анау Қытайдың әлгі алдаспанын тағып алады бір жоңғорлармен соғысқан кезде. Сол сияқты дүниелерді көрген кезде былай көңілің толмай, шіркін ау былай болса екен деп. Сондықтан дағы мен бір өзім ойлап едім бір кезде. Мысалы, мынау Берелдің патшасы. Оның кездегі киімдердің, тарихи киімдердің бәрі белгілі. Бұл өмір сүрген кезең белгілі. Мысалы, Берелдің 4-ші ғасырдың аяғы мен 3-ші ғасырдың басында осы кезде мынау батыста Александр Македонскийдің жорығы басталған. Шығыста анау Қытайдың бір 20-30 мемлекет болып бірімен бірі соғысып жатқан кезде, период воюющих царств деп аталынады ол кезде. Дәл мына Берелдің адамдар өмір сүрген кезде, патшасы өмір сүрген, мемлекет болған кезде. Содан кейін олардың барлығы біріктіру соғысы басталып, солардың ішінде солардың ең бір мықтыларының біреуі жеңіп, солар Қытайдың барлық ұсақ түйек мемлекеттерін біріктіріп, бірінші империя құрған кезеңі сол Цин Ши Хуан деген император. Осындай уақиғалардың барлығын біріктіре отырып, біріктіріп, ан жақта Александр Македонскийдің жорық, мына сырдың бойына жасаған жорығы сонымен сәйкес келеді. Македонский өлгеннен кейін грек Бактрия мемлекеті немене қалыптасады. Оныменен қарым қатынас. Содан кейін мынаны Пазарлық мемлекетін, мына Берелдегі Берел халықтарының мемлекетін 3-ші ғасырдың аяғында анау ғұндар көтеріледі. Модешануйдың үлкен басқаруымен үлкен ғұн мемлекеті пайда болып, олар бері қарай шабуыл жасап, алғашқы соққыны осы жаңағы Пазарлық мемлекетіне, яғни Берел мемлекетіне соққы береді дағы, соларды жеңеді дағы, олар бірнеше бөлікке бөлініп кетеді дағы, біреу тура батысқа кетеді, біреу ана тау, содан кейін тайга халықтары дейді, соған кіріп кетеді, біреулер төмен қарай оңтүстікке қарай ауаттағы, сол оңтүстікті мына Жетісудың бойындағы тұрған өздеріменен туыс сақ тайпалар, мына алтын адам, мына ескідегі алтын адам менен ана Берелдегі екеуі бір заманда өмір сүрген адамдар екен. Солар менен бірігіп отырып, содан кейін оңтүстікке қарай шабуыл жасап, өздері қысқаннан кейін оңтүстік жақтағы грек Бактрия мемлекетін ана кімдердің гректер құрған, соны талқандап, соның орнына Кушан империясын жасайды. Мінекі осындай үлкен үлкен уақиғалар дәл сол кезде болған. Батыстағы уақиға, шығыстағы, Қытайдағы, мына жердегі уақиға, солардың барлығынан керемет үлкен әлгі тарихи эпопея жасаса, киімдері белгілі, тарихи жағдайларының барлығы белгі, содан бір 5-6 сериялы үлкен, бірақ кімдер кәрістер жасап жатыр ғой, қандай тамаша киімдеріменен әдемі. Сондай жасаса деген бір жаман ой келіп қалады кейбір кезде. Мына дәл қазір маған мынандай ой туып отыр жеке. Енді анандай есіктегі шаһар, анау Берел шаһары. Қаншама бекініс қорғаныстар бар біздің қазақ жерінде. Сонда солар бола тұра бізді көшпенді деп атаған. Бәлкім мыналарды ескеріп отқанда отырықты қалып деуге де болмай ма бізді? Анандай қалалар салған, отырарыңыз анау. Енді анау Қытай империясымен байланысты. Қытай империясымен байланысты отырған, Ахемениди империясымен байланысты отырған, мынау Средины Восток дейді, орталық шығыстағы халықтарменен араласып отырған халық ол бір жағын. Екінші жағынан бұл туралы мен жаздым бір кітапты. Бұндай көшпелі халық деген ұғым сана кезінде 19-шы ғасырдағы ана Ресейдің әлгі дворян историографиясын тойлап шығарған дүние мынау тарихта адамзат тарихын таза тек қана көшіп жүрген халық болмайды. Тек қана қалада тұрған халық болмайды. Екеуінің тек қана бір бірімен қарым қатынастары әртүрлі шаруашылық жүйелерінің соның арқасында ғана адамзат өмір сүреді. Ал яғни дәлел ретінде қарайық. Жаңағы айтып отырмыз, керемет үлкен үлкен алтын киген адамдар шығып жатыр. Алтынды анау Қытайдың немесе парсының маманды шахтерлары келіп тұрып жаса алып бермейді ғой, солай ба? Сол мына жердегі ана жерде қалбада нарымдағы сол таулы Алтайдағы руданың барлығын кім алады оны? Сол жергілікті халық алады. Ал оны қопарып тауып, оны біліп нету үшін қандай мамандар керек? Ол үшін атқа мініп былай олардың ойынша мында шауып мында шауып жүретін адамдар қалай ана жерде ана алтынды мыстан айырып немесе де қалайдан немесе кассетериттен айырып отырады. Ол бір жағынан.
Сондықтан да мына қоғамда көшпе көшпелі дегенде енді мал шаруашылығы көп көп басым болғаннан кейін көшпелі деп атайды. Ал одан басқа енді жаңағы таукенісі Tavken bolganda onu kanday bilim gerek ananışı. Qazir misal sizde taparıp bir şınkırga aparıp koydu. Mine jerden altının neminesin, rudasını taptı. Tavalmaysınlar. Ol şın kanca maman kanca bilim gerek ana. Bir neşe basınlar. Ağzınala kanca ma jımıslar jürgüzülü. Al jöreyt, rudan alıp geldin. Odan arğıray oğakam temperaturası, peşteri, nemine dalaga mına 40 gradis, 50 gradis ayazdı. Sonu qortıp oturatın nemine sana dalada sütüp oturmaydı. Oğakan jergilikte alıp stasyonlar nemine peşteri gerek, onun üstüne javu gerek, solay gerek. Al maldı netip jürgün, jayıp jürgün adamdar. Sondan kiyin olar келіп тұрып ананың бәрін істеп отырмайды ғой. Атпен шауып жүріп, мал бағып жүріп, содан кейін бір аптаға келіп ана жерге барып, неменесін алтын қорытып жүрмейді ғой. Сондықтан да шығып отыру керек қой. Иә. Қоғамдағы белгілі бір топтар болу керек. Немесе осы тек қана осы менен шұғылдан мамандандыру дейді. Алтын болмасын. Енді алтыннан басқа тағы басқа күмістері бар, мыстары бар, қалайысы бар, солардың барлығын бір. Сондықтан да бұл Қарапайым логикамен қарасаңыз, бұл қоғам тек қана таза көшпелі болу мүмкін емес. Содан басқа мысал киім тігу керек. Ана малдың терісінен немесе ана жүннен киім кешек тоқу керек, ағаш өңдеу керек. Ана жерде өңделген ағаштардың несін қарасаңыздар, анау алтыннан да қымбат ағаштан жасаған дүниелерді. Олардан ойып жасайтын анандай қанша суретшілер керек, қанша ұсталар керек, қанша басқа мамандар керек, олардың барлығы атқа мініп шауып жүріп, мені мал бағып жүрсе, оның барлығын жасай алмайды. Сондықтан да бір қарапайым логикадан ары қарай дұрыстап ойлауға шамасы келмейтін адамдардың осындай тұжырымдары оған дұрыс қарамайды. Сол қоғам басынан бастап көп салалы экономикасы болды. Содан кейін бұл қоғамның өзінің саяси жүйесі, әлеуметтік жүйесі өте жоғары болды. Ал ананың барлығын рудниктер бар бірнеше. Оларға адамдарды жұмыс істету үшін белгілі бір күш керек қой, солардың бәрін бақылап, тексеріп, істеткізіп отыратын. Содан кейін оның барлығына, мысалы, көршілер бір-бірімен соғысып, бір-бірінен тартып алып жатады. Оларды қорғайтын күш керек. Күзет керек деген сияқты белгілі бір әскери неменесе бөлімшелер керек деген. Осылардың барлығы кейбір ана Геродоттың жазбасында да бар. Оны естеріңізде салайын, әлгі алтын қорыған грифтар дейді. Осында тұрды мына Алтай тауларында дейді. Содан кейін көршілер Аримас бұлар, жалғыз көзділер, оларға ылғи да ғанадарға шабуыл жасайды алтындарын тартып алу үшін. Сол кезде біздің ерамызға дейінгі 6-шы ғасырда жазылған әлгі Аристей Проконис деген адамның тұсында Геродотты көзі болмаған, бұл жақта Аристей де болмаған, сол біреуінен біреу естіп, одан неше түрлі әлгі мифологиялық элементтерді кіргізіп жібереді, сондай мифтар кімдерге, гректерге жеткен. Жалғыз көзділер дейді, әлгі циклоптар. Содан кейін Одиссеяның Гомердің поэмасындағы естеріңізде, сол поэманың негізгі желісі мынау Алтайдағы тұрған халықтардың несіне Алтаймен көп нәрсе байланысты. Содан туған циклоп, әлгі жалғыз көздісі Геродоттың несіне жазылған. Содан кейін ал жарайды, мүмкін мен былай ойлаймын. Жарайды, енді гректер шатасқан шығар, бірдеңеді ойлап шығарды, мифтарды сөйте береді. Сөйте одан кейін бір Қытайдың деректерінің жазбаларын қарап отырсақ, дәл сондай жалғыз көзділер мемлекет осы жерде тұрған деп солай жазыпты. Олар Имуго деп атаған. Имуго. Го деген мемлекет, И деген жалғыз, осындай жалғыз көзді. Жалғыз көзділер мемлекеті. Анадар енді Аримас Падноглазый бірдеңе дегендер, циклоп дегендер. Қанша бекініс қорған бар Қазақстанда? Олардың санының барлығын ешкім білмейді. Енді оны қорған тұрған мына жаңағы берел қорымында үлкен қорымдар, солардың тұрған адамдарының орындарын іздеу. Оларды сай салада, бекіністерде, ашық, жабық түрдегі солардың бәрін іздеу әлі күнге дейін дұрыс жолға қойылған жоқ. Алдымызда тұрған міндеттер, жаңағы басында айттым ғой, мен бұл әлгі жылтыраған алтынның артында қандай үлкен ғылыми проблемалар жатыр, соларды шешу үшін. Түсінікті, Зәке. Сіз бір сөзіңізде кеңестік кезде археология регламенттелген депсіз.
Осы сөзіңізді қандай негіздерге сүйеніп айттыңыз? Осын нақтырақ тарқатып айтып берсеңіз. Негізі археология это шектеу жоқ қылым сияқты. Шектеу жоқ қылым деген болмайды. Әсіресе мынау гуманитарлық қоғамдық қылымдарда. Әр нәрсенің шегі болады, шектеуі де болады. Бұл енді саясатқа да байланысты, тәуелді деген сияқты. Содан кейін мынау гуманитарлық әртүрлі салаларға байланысты. Сондықтан дағы енді кеңес кезеңі, қазіргі кезеңді былай алғанда енді сендер ойлап қалмаңыздар, мынау тәуелсіздік еркіндік алғаннан кейін бұл жерде шетінен барып жаңағы айтқандай әркім ойына келгенін істеп қопарып қаза бастайды. Олай емес, жаңағы бір жүйе керек. Содан кейін қанша қазсаң дағы бұл қанша фактілерді жердің астынан қазып алсаң дағы бұл белгілі бір мүддеге қызмет атқару керек. Біздің қазір ұлттық мүддеміз бар, мемлекеттік мүддеміз бар. Ал совет кезеңінде мысалы бізді қалай ұстап отыр, сендердің тарихтарың 17 жылдан басталады ма, немесе Алтын Орда дәуірінен ғана басталады деген сияқты миға құя берді ғой. Ал мына қазіргі кездегі қазылып алған фактілердің барлығы олай емес, біздің түп тамырымыз өте тереңде жатыр, біздің мәдениетіміздің, халқымыздың. Сондықтан дағы мінекей жаңағы айтқаныңыз, осы мүдделерге байланысты соған жұмыс істеуіміз керек. Осы тұрғыдан ол айтылған мәселе. Дегенде ұлттық мүддеге қызмет атқармаса, онда ғылымның оны қажет не? Мемлекеттік тұрғын ұлттық мүдде дегенде жаңағы айттық қой, біздің халқымыздың, мәдениетіміздің сон жан жақты екенін, тамыры терең екенін көрсету үшін жаңағындай үлкен үлкен жұмыстар істеу керек. Рахмет, Зәке. Сұрақ жоқ қой деймін. Зәке, мынау сіздер осы Германияға барып, біздің елден шыққан жәдігерлердің көрмесін өткізіп қайттыңыздар ғой. Иә. Қалай былай, немістер қызықты ма біздің жеріміздің байлықтарына? Немістер ол ерте кезден қызығушылық тудырған. Оны 17-ші ғасырдың өзінде, кімнің 17-ші ғасырдың аяғында, 18-ші ғасырдың басында Даниэль Готлиб Мессершмитт деген адам, солардың бір несі 17-ші ғасырдың басында оны бүкіл Ресей империясын аралап отырып, ең алғашқы келгендердің бірі мына Ертістің бойында, Ертіс пенен Шүлбі өзенінің қиылысқан жеріне келіп, сол жердегі қазба жұмыстарын жүргізген. Содан кейін ұлы Камчат экспедициясы деген бар, сол кездегі немістер ұйымдастырған, Ресейдің ұйымдастырған, солардың бәріне немістер қатысқан. Радлов деген кейін 19-ші ғасырда, одан бұрын талай-талай немістер осы жақты игеруге қатысқан. Ондағы алдына қойған мақсаттарының барлығы империялық мақсаттар болатын. Мысалы, Ресей империясы мына жақтардағы халықтарды жаулап алып өзіне қосқан кезде алдына қандай мақсат қойды? Бұл халықтар кім? Бұлардың тарихы қандай екен? Бұлардың өмір сүру жүйесі қалай екен, тұрмыстары қалай екен зерттеу үшін ғалымдарды жіберді. Дәл сол кезде енді мүмкін осы жерде өздеріне түбінде алғысы келді ме, тағы өзінің байлығына қызыққан немістер ол дағы сондай мақсат қойды. Француздар мысалы Африкада сондай мақсат қойды. Наполеонның тұсында, оның алдында, сонау Германияда, сонау Бисмарктың тұсында осындай алдында мақсат қойған екен. Ол біріншіден, содан кейін мына қазіргі бізге келіп жүрген неміс ғалымдарының өзі бір қызығы, сол Бисмарктың тұсында қалыптасқан жүйе әлі сақталып қалған, өйткені археология институты оларда сыртқы істер министрлігіне бағынады. Сол кезде көрдіңіздер ме олардың саясатын немен еткен? Демек көрмеге қызығушылық үлкен болып тұрсыз. Әрине, ол енді қызығушылық екі жақтан да болады. Біз көрсеткіміз келді біздің тарихымыздың. Олар көргеніне қуанды. Сол немістер арқылы бүкіл Европа көрді. 1500-дай жәдігерліктер апардық. Содан екі үлкен екі томдық каталог шығардық. Содан үлкен ғылыми конференция. 1000 беттен астам. Неміс тілінде шыққан? Иә. Ол сондай қажет болды ма ондай шығару? Оны қажет болды, өйткені біз айттық енді, мынаның затты көрсетесің, бір жарты жылдан кейін елдің бәрі ұмытып кетеді оның немене болғанын. Анықтамалық тарихта мүмкін қалады сондай болғаны деген сияқты. Қағазға түскен нәрсе ешқашан жоғалмайды. Рахмет. Бір сөзіңізді, Зәке, бізде академия жоқ, бірақ академиктер сайланып жатыр деп таңғалып пікір білдірдіңіз.
ол дұрыс енді мысалы ғылымды басқарудың әртүрлі жүйелері бар. Мысалы совет кезінде қалыптасқан академиялық жүйе ол өте дұрыс, өте жақсы бюрократиясыз қызмет істейтін үлкен ұжым болды. Ғылыми орталық сол ғылымды басқарудың орталығы болды. Ал енді ол жойылып кеткеннен кейін біз мына барлық ғылыми мекемелерді ғылым министрлігіне кіргізгеннен кейін анау қалды. Енді қалған дүниені қайтадан қалпына келтіру мүмкін емес. Ол енді кетсе-кетсе соны басқа жүйеге тез бейімделіп көшу керек болатын. Сондықтан да енді академияның ешқандай қажеті жоқ қазіргі таңда. Жоқ, Зәке, ол түсінікті. Бірақ сіз айттыңыз ғой, академия жоқ, бірақ академиктер сайланып жатыр. Қазір ғылыми бірлестік. Сонда ғылыми бірлестіктің академиктері ме бұл, не бұл? Әйтпесе мына ғылым білім министрлігінің академиктері ме? Академия жоқ қой. Академия жоқ. Енді бұл әлгі неменелерде батыс Европада, Германияда, содан кейін әсіресе Францияда әлгі өлместердің орталығы немесе дейді, мына жерде елдің бәрі күліп, ана клуб престарелых академиков дейді. Оның қандай бұл жай клуб өңкей әлгі пенсияға шыққан шалдардың отырып тұрып келіп, анда-санда айына бір рет келіп тұрып отырып, әңгіме айтып, дүкен құрып, шай ішіп бірдеңе ететін орталығы. Енді одан басқа оның көк тиын ақшасы жоқ болатын болса, ана отырған академиктердің барлығы ештеңе қолында ешқандай әлгі полномочия бірдеңесі жоқ болатын болса, оның қажетін. Ал енді сайласып қазір мың академик сайлап қой, одан ешқандай неменен ешқандай қоғамға пайдасы жоқ қой оның. Бізбен көршілес алып мемлекет орыстар ұстап отыр, қырғызға дейін ұстап отыр. Олардың барлығы ұстап отыр. Әлеуметтік жағдай онша емес. Басында айттым ғой, мына ғылымды басқарудың әртүрлі жүйесі. Енді біз басқа жүйені қабылдап алдық. Ол жүйе өзінің күшіне мінді ме? Қазір өзінің нәтижесін беріп жатыр ма? Енді берсе де бермесе де сол біздің ғылым академиясындағы бұрынғы 33 институт талтықтағы ана ғылым білім министрлігіне кіргізіп жіберді, сол арқылы қаржыландыру. Мәселе қаржыландырудың немесінің формасында ғой. Оны академия деп атайсыз ба, балымбай деп атайсыз ба, соны академик деп атайсыз ба, лаборант деп атайсыз ба, онда тұрған түк жоқ. Сіз өз сөзіңізге өзіңіз қашқақтап жауап бермейсіз. Ғылым академиясы жоқ, оның член корреспонденттері бар. Керек жоқ. Академиктер бар. Иә. Олар енді не үшін сайланып жатыр оны? Енді олар өздері үшін, өздері енді. Неге қабылдайды оны? Академия жоқ қой енді ол. Қандай ғылыми орталықтың академиктері ол? Ол қоғамдық орын, қоғамдық ұйым. Қалай жасы қазір академик деп атай ма, өздерін супер академик дей ме, членкор дей ме, олардың өздері қоғамы, мына мемлекеттің қатысы жоқ қой. Оған келіп кетер іші ме? Мүлдем. Қазір әмсін супер академик болып сайласын өзі. Мына Астананың маңында аспан асты музейін ашу керек деген бір пікірді айтқанда сіз. Дұрыс. Бұл не? Қысқаша жауап беріңізші. Бұл енді концепциядан туды. Бұл Астана енді сол Целиноградтан ғана туа салған жоқ қой, оның алдында бұл сол ерте заманнадағы тарихи процесс үзілмеген. Осыған байланысты соны көрсету. Содан кейін жаңа Астана, оның айналасына келген адамдар көру керек, өзімізді көруіміз керек, балалар көру керек, қонақтар көру керек, сондай мұражай музей керек. Археологиядан босаған кезде қолыңыз немен айналысасыз? Босамайды ешқандай. Тіпті? Тіпті. Басқа еш ермегіңіз жоқ, ешқандай кәсібіңіз жоқ. Тек қана сол жер қопару, жер қазу соның. Сол ойларда жүресіз бе? Бұл негізгі мәселе солардың айналасында ғана әлгі ұсақ түйектірліктер сол негізгі. Ән айтасыз ба? Домбыра тербетесіз бе? Жоқ. Қандай ойын ойнайсыз? Қарт ойнайсыз ба? Жоқ, ойнай алмаймын, білмеймін. Шахмат ойнайтын бұрынғы кезде, қазір. Ішкілікке жоқсыз, темекі шекпеймін. Кекшілсіз ба? Біреуге ренжісеңіз ұмыта алмай. Жоқ. Ренжіген кездеріңіз көп болды ма? Ой, көп болады. Көп. Болды да? Иә. Болды. Болды. Қазір дәл қазір немен айналысып жатсыз? Қандай еңбек жазып жатсыз? Қазір енді мінекей археологиямен шұғылданғанға өзі 40 жылдан астам уақыт болды. Сол 40 жылдың ішінде талай-талай мағлұматтар жиналды, білім жиналды, солардың барлығын қорытынды жасап, мынау келешектегі ғалымдарға жүйелі түрде сақтап беру, жазу жұмыстарымен негізінен шұғылданам. Бірақ
экспедицияларға барып тұрам. Бұрынғыдай әлгі айлап жатпаймын қазір. Көп ұзаққа бармаймын, бірақ негізінде сол ғылыми қорытынды жұмыстарын рахмет. Мына жер